Ақмола облысындағы Атбасар қаласын биыл тағы да су басуы мүмкін. Себебі қар өте көп. Оның үстіне жердің тоңы да қалың дейді аймақты төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері. Алайда апаттың алдын алу үшін бар жағдайды жасап жатқандарын айтады. Атышулы Атбасардың көктемгі су тасқынына деген әзірлігі қандай? Бұл жайлы әріптесім Дамир Берікұлы зерттеп көрді. Атбасарға төнетін жалғыз қауіп осы Жабай өзеніне. Себебі сонау Зеренді ауданынан бастап даладағы еріген қар суының барлығы осында келіп құяды. Содан қар мол жылдары әбден толған өзен дәл осы арада арнасынан асады. Соңғы рет сондай алапат апат 2017 жылы болды. Тасқының күшті болған соншалық өзенді бойлай орын тепкен 400-ден астам үй ағын судың астында қалған еді. Бірақ жергілікті халық бұрын Ақұлпа қанша қалың болса да өзен еш тасымайтын дейді. Жабайға жақын орналасқан көшелердің бірінде тұратын Алек Шишконың айтуынша су айдынның арнасынан асуы бертінде басталған. Ал оған дейін бірде бір рет табиғат апаты болған емес. Менің мұнда тұрып жатқаныма 50 жыл болды. Осы аралықта қаншама қалың қар түссе де су тасқыны ешқашан болған емес. Өйткені ол кезде өзеннің арнасы терең әрі таза болатын, ал қазір күл қоқыс толып жатыр. Жабайдың табанын жақсылап тазаласа, мұндай апаттар болмас еді. Жергілікті билік өкілдері болса, өзен арнасын шама келгенше тазалап жатырмыз дейді. Айталық, былтыр күзде қаланың тұсында бірнеше жер түрлі өсімдіктер мен артық заттардан арылған. Ал су айдынын түбегейлі тереңдету үшін бақандай 24 миллиард теңге қаражат қажет екен. Бірақ Жабайды жақсылап тазаламаса, өзенді жағалай топырақтан тұрғызылған бөгет те алдағы жылдары сыр беруі мүмкін деп отыр олар. Бұл тосқауыл 2015 жылы шаруашылыққа әдіспен салынған. Міне 6 жыл болды тұрғанына. Өзеннің табанына күрделі тазалау жұмыстарын жүргізбесе, келесі жылы ол ағын суға шыдамауы мүмкін. Қазірдің өзінде жарықтары бар. Ал тазалау бойынша жоба қазір облыстық әкімдікте дайындалып жатыр. Ал әзірге қолдан келер барлық алдын алу шараларын жасап жатырмыз дейді. Қаланың қары сыртқа шығарылып, арықтар мен су өткізу құбырлары тазалануда. Ал Жабай өзенінің өзінде мұз жару жұмыстары басталды. Внимание, внимание! Завершена закладка взрывных веществ. Минутная готовность. Мамандар биылғы көктем 2017 жылдың көктеміне ұқсас екенін айтады. Яғни су тасқыны болады деген қауіп күшті. Қазгидромет мәлімет бойынша біз жердің 1,5 метрге дейін қатқан мәлімде отырмыз, анықтап отырмыз. Қардың 16%-ға көпшілігін анықтап отырмыз. Сондықтан биыл біз осы Атбасар ауданына аударып отырмыз. Дайындық жүргізіп жатқан кезде ең осы наихудший вариант дейміз ғой, осы жақтан сол наихудший вариант, наихудший сценариймен дайындық жүргізіп жатырмыз. Айта кетейін, 2017 жылғы су тасқынынан кейін Жабай өзеніне жақын маңдағы атбасарлық 500 отбасы жаңа үйлерге қоныс аударды. Енді қауіпті аумақта тағы 67 үй қалып отыр. Ал аудан бойынша тағы 15 ауылға, нақтырақ айтсақ, сондағы 400-ден астам үйге биыл тасқыннан қатер төнуі мүмкін. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.